Bizning Qazaqizg'o jobasidan ko'retindingiz. Kuyov 100 yillik quda 1000 yillik kunigacha Soltistik Qozog'iston oblasining akimi bo'lib tayinlangan Aydarbek Saparov Nurlan Nygmatulinning qudasi bo'lib chiqdi. Masalan. Уважаемые депутаты, хочу поблагодарить еще раз за поддержку, за понимание. Желеде Батыс Қазақстан облысы Байтерек ауданының әкімі Марат Тоғжановтың аудио жазбасы пайда болды. Әкім жиналыс барысында қол астындағыларды бейәдеп сөздермен қорлаған. Неге олардар бітірген? Тікелей эфирде түкірген мәжіліс депутаты Ерлан Саиров естеріңізде ғой. Проблема өте көп. Міне осы депутат сымақ мәжіліс отырысында бұл әрекетін күлкіге айналдырып, мәз, әй, санасы десең, тағы ренжиді, бірақ маған бәрібір депті ғой баяда біреу. Вы смотрите у меня. Учите, как снимать олигархов. Екібастұз қаласындағы жылу мәселесі әлі де шешімін таппады. Осы және басқа да жаңалықтарды дәл қазір саралап, сараптайтын боламыз. Қараңыздар. Ассалаумағалейкум қасқыр мінез қазағым. Назарда Қазақ жобасы және оның авторы Жанахмадиев. Қалайсыздар? Жаңа президентті сайлап, оның артын майлап, инаугурацияны тойлап жатырсыздар ма? Әлде сайлаудан кейін өміріміз қиындап кетті деп таңғалып жүрсіздер ме? Осы сұраққа жауап беріңіздерші. Дәл қазір видеоны тоқтатып, астына пікір жазыңыздар. Күтемін. Ал егер еш бұрмасыз шындықты бірінші болып білгілеріңіз келсе, арнаға жазылып подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздар, лүпілде басыңыздар, лайк, лайк, лайк. Қараның таққа мінгені, бір-бірімен құда түскені демекші. Біздің биліктегілер тек тең дәрежелі адамдармен сыйласады ғой шіркін. Бұлар өздерін қара қазаққа қарағанда ақсүйек, асыл тұқымдымыз деп санайды. Қазақты бірігіп қанайды, тонайды. Бірақ мансап пен байлық үшін біреудің к***ін жалайды. Менің ойымша к*** жалағандар ешқашан асыл тұқымды болмайды. Солай емес пе? Күні кеше Солтүстік Қазақстан облысының әкімі болып тағайындалған Айдарбек Сапаровта ескі Қазақстанның еркесі Нұрлан Нығматулиннің құдасы болып шықты. Құдай біледі, осылар үйлену тойы барысында құйрық бауыр жегізетін кезде құда-құда дегізген, бар бюджетті жегізген деп әндеткен шығар. Құданы құдай қосады деп атам қазақ бекер айтпаған ғой. Бірақ бұларды мансап пен байлық қосатын шығар, кім білсін. Қалай болғанда да Айдарбек Сапаров қыз беріп әкім болды, халқына, ой, байларға жақын болды. Жақындық демекші Батыс Қазақстан облысы Байтерек ауданының әкімі Марат Тоғзанов нағыз әкім екен, қол астындағыларға жақын екен. Оның жұмысшыларға жақындығын мына бір аудиодан ақ байқауға болады. Всех на... И суббота точно так же. Қолдарына күректерін алып келсін. Бүкіл әкімдерге сол. Өздерін бастап, аяқтарына резинкейті киіп, қолдырған күрек алып жүріңдер. Ананындағы шауып жүріңіз. Несіндер документ тапсырмайсыңдар уақытында? Почему? Осыншама уақыт өткенен кейін жігіттерді не істеуім керек біле? Маған жіберіп отыр. 17-ші. Неге бәрі бітірген? Білмеймін. Мен сен оны. Білмейді аңыз. Слушай, қайда бақылап отсың сен оның барлығын? Барып қойшы. Жібердің. Қайда бар? Барды ма? Барып қойшы. Мен қабылдап отырған жігітпен өзің жеке сөйлестің. Мені боқтамаңыз бұстың. 17 февральдың жібер. Тұратырсың. Қайтадан көрсетіп. Мен қалай боқтамайым сендер. Тұратыр сен. Мейлі. Өткен. Неге боқтамайым сендер? Адам құсап сендерге айттым. Мен жіберіп отырым. Сен неге бәді білмейсің соңын бағай. Кімге? Специалист соңын жасы жинау ұқтар. Бұл аудио Батыс Қазақстан облысында өткен жиында жазылған. Ірген аузынан шіріген сөз шығады демекші, аузына келгенін оттаған әкім бұл әрекетін ашу ызамен айттым деп ақталуда. Оның пайымдауынша наурыз айында ауданды су басу қаупі төнген екен. Ал бұған жауапты адамдар техникаға 10 литр дизель таппай, tipti құжат тапсыру уақытында орындамаған. Айтамда, қызметкерлер ісіне жауапсыз болса, көптен бір-бір теуіп жұмыстан шығарып жібер. Бұларды қызметінен қуа алмайсың ғой. Мәке Сәкенің балдызы, бауыры, туған туысы, тұяғы демекші. Сондықтан өтірік-өтірік боқтап қоя саласыңдар. Білеміз біз бәрін, білеміз. Ой, боқтау, әдепсіздік дегенді біздің шіріп кеткен шенеуніктер, әкімдер қатырады ғой шіркін. Соның бірі тікелей эфирде түкірген мәжіліс депутаты Ерлан Саиров деген біреуді көрген шығарсыздар. Проблема өте көп. Әдептілік ар-ұят, адамдықтың белгісі, тұрпайы мінез, тағы жат, надандықтың белгісі. Ой, оған қоса, бұл арамзат, ой, адамзат осы әрекетін тіпті мақтаныш көріп жүр. Вы смотрите у меня, учитесь, как плевать на олигархов. Теміршеге тасқа кірмейді, ақыл тупой басқа кірмейді. Содан не керек, бұл наданды біздің өтірік телеарналардың бірі сұхбатқа шақырыпты. Бұның қақырып түкіргенін кәдімгідей мемлекеттік деңгейдегі проблемаға айналғанын қайтесіз? Мемлекеттік телеарналардың бірден сұхбат бере отырып, сіздің енді түкіргеніңіз қызу талқыланып жатыр. Бұл депутаттық этикаға жатпайды ғой. Көрмені кеше сұрағыңыз келмей ме? Оны мен кеше түсіндірдім, бүгін де түсіндірдім. Енді біз 5 сағат далада жүрдік, халықпен кезіктік. Кешке жақын қақаған аяз болып тұр. Көрмендерді кеше сұрағыңыз келмей ме деген ғой. Енді мен бүгін Фейсбукта оның барлығын жарияладым. Осы арада бүкіл халықтың алдында мен тағы кешірім сұраймын. Өйткені халықтан артық ешкім жоқ. Түкіргеніңіз үшін халықтан кешірім сұрамайсыз ба? Деп қояды. Кәдімгідей бір образға кіріп алған дейсің ғой. Мемлекеттің тағдырын шешіп жатқандай. Осы сендер Назарбаев пен Тоқаевты студияларыңа шақырып, халықтан неге кешірім сұратпайсыңдар, а? Осындай псевдо журналистер мен өтірік телеарналарға таңғаламын ше. Болмайтын бір депутаттың түкірігінен хит жасап, одан атақ, абырой жинап не керек? Онсыз да күнін әрең көріп жүрген қазақ біледі депутаттардың қандай екенін. Оу, хабар арнасы, мақсат арықпай. Мықты болсаңдар, сасық біреудің құсқанын айтқанша, анау жоғарда отырған біреудің қазақтың басына тышқанын неге айтпайсыңдар, а? Бірақ көптің шыдамайды ғой. Әй, намыссыз, надан десе, тағы ренжейсіңдер. Айтпақшы, осы сендер өтірік бағдарламаларыңда Екібастұз мәселесін неге қозғамайсыңдар, а? Қозғағанда жай ғана бір-екі қуыршақ шенеуніктің атын ғана айтып емес, нағыз билік басында отырған кінәлілерді атап өтсеңдер. Сендер үшін Екібастұздың мәселесінен гөрі біреудің қақырғаны маңыздырақ па? Адамның ашуын қоздырып, малдар біл. Жарайды, мұндай көкмейларға нервімді құртып қайтем. Ерте ме, кеш пе, осындай өтірік телеарналардың бәрі жабылады, 100% жабылады. Ал енді Екібастұздағы жылу мәселесіне келсек, көріп, естіп жатқан шығарсыздар. Жоқ, дождевик. Менің бір таңғалғаным, соғыс болып жатқан Украинада өшіп қалған жылуды бір күннің ішінде қосты. Бір күннің. Ал бейбіт елде тұрып жатқан Екібастұз қаласының тұрғындары әлі де жылусыз отыр. Сонда қалай? Қой құрсын, ертең соғыс болса, біздің шіріп кеткен жылу жүйесіне 1-2 бомба тастай салса, аяздан қырылып қалады екенбіз ғой. Бәріне кінәлі билік. Жасырып қайтемін. Билікте отырған әр шенеуніктің арманы мынандай ғой. Қызмет қолдың кірі. Қолда тұрған кезде бір басып түсіндірсің ба? Қолда тұрған кезде басып есіңді жина, басып сенің орнында болсын басарым. Биліктегі кез келген шенеунікпен әкімнің дұғасы мынандай. Алла, мен халықтың ақшасын жеп жатқанда ешқандай апат болмасыншы, аман есен парамен ұсталмай кетсем ғой. Мен бұл орнан кеткен соң қазақ қырылып қалса да өзі білсін. Бастысы, балаларым шетелде оқып, отбасымызбен бай дәулетті өмір сүрсек жетеді. Әмин! Деп дұға жасайды бұлар. Шын айтамын, анандай бір нақұрыстар болады ғой, өзінен кейін туалеттің суын ағызбай кете беретін. Келесі өзінен кейін кіретін адам мен сол туалетті жуатын апайды ойламайтын адамдар шанындай. Нақұрыстар, жыным ұстайтын адамдар сондайлар. Жек көрем. Міне біздің шенеуніктер дәл осындай Сол себепті Екібастұздағыдай түрлі апаттар орын алып жатыр. Бүгінгі айтарым осы қасқыр мінез қазағым. Егерде Қазақпыз ғой жобасы көңілдеріңізден шығып жатса, арнаға жазылып подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды тедең дегізіп басып қойыңыздар, лүпіл де басыңыздар, пікір де жазыңыздар. Бұл өте маңызды. Осы арқылы аш ақиқатты көбірек қазақ көретін болады. Келістік пе? Рахмет. Назарда болған Жанахмадиев және Қазақпыз ғой жобасы. Кездескенше күн жақсы.